Екатерина Чалкина ойқала емес, енді бірлік ықшам ауданының тұрғыны. Тасқында үйінен айырылған нәзік жанда бертінге дейін пәтер жалдап тұрған. Берекелі бірлікке екі апта бұрын қоныс аударыпты. Үйі ауданның дәл ортасында орналасқан. Көршілер көп, танысып білісу керек дейді. Все есть. Еге әлі жиһаз алған жоқпыз, біртінде болғанда жетеміз. Туысқаным келіп, үй шаруасына көмектесіп жатыр. Есік алдына егетін гүлме жеміс-жидегі келіпті. Соны егіп жатырмыз, үй өте жақсы, өзіме ұнады. Баламен немеремен тұрам. Есік алдындағы шаруадан босай алмай жүрмін, көршілермен танысу керек.